Алматыдағы Корея театрының көркемдік жетекшісі Любовь Ни оңтүстік Кореяның беделді сыйлығына ие болды. Ол Ян Хе Сук атындағы премиясына лайық деп танылды. Сыйлық көлемі 1 785 000 теңгеден асады. Марапат Корея дәстүрлі мәдениеті мен мұрасын дамытуға және жақсартуға үлес қосқан адамдарға беріледі. Ол биыл халықаралық Корея театр қауымдастығын басқарған 88 жастағы Ян Хе Суктың құрметіне тағайындалған. Любовь Ни Алматыдағы республикалық мемлекеттік академиялық Корея театрында 1997 жылдан бері жұмыс істейді. 2015-2017 жылдары Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары болған. Мен бір ай бұрын Қазақстанға барып, Алматыдағы Корей театрында болдым. Бұл театр 90 жыл бойы Корей мәдениетін сақтап жеткізіп келеді. Ұжым Корей халқының дәстүрлерін би мен ән арқылы жалғастыруда. Бұл мені театр басшылығын сыйлыққа ұсынуға шабыттандырды. Театрдың жұмысымен танысқан Ян Хе Сук сыйлығының атқарушы комитеті Любовь Нидің еңбегін жоғары бағалап, оған арнайы марапат тағайындады.